Сербия астанасында парламент және жергілікті сайлау нәтижесінен кейін жаппай көтеріліс басталды. Белград көшелеріне мыңдаған адам шығып, Вучич ұры деп ұрандатқан. Шерушілер қалалық әкімшілікке басып кірмек болып шыныларын сындырған. Полиция ашулы топқа көз жасаурататын газ қолданды. Айта кетейік, Сербиядағы сайлау 17 желтоқсан күні өткен. Ел президенті Александр Вучичтің басқарушы Серб партиясы 46% дауыс жинап, оппозициялық партия 23,56% жинаған. Келесі күні халықаралық бақылаушылар миссиясы сайлау учаскелерінде құқық бұзушылықтар орын алғанын хабарлады. Атап айтқанда, дауыстарды сатып алу фактілері мен жәшіктерге жасанды бюллетендер салынғанын растады. Бақылаушылар құрамында Еуропарламент пен Еуроодақтың өкілдері болған, ал шерушілер сайлау нәтижесін жоққа шығаруды талап етуде.